Жамбыл облысында қос қуаныш Шәкен Ниязбековтың құрметіне ту тұғыр ескерткіші бой көтерді. Ескерткіштің салтанатты ашылуына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысып, тұрғындарға ақ жарма тілегін арнады. Сондай-ақ алыстан арнайы ат басын бұрып, қуанышқа ортақтаса келген қауымға алғысын білдірді. Біз енді мақтанышпен айтамыз, осы көк байрақтың авторы біздің жерлесіміз Шәкен Ниязбеков ағамыз. Соның құрметіне бүгін мына жерде біраз жұмыстар жасалынып, қайтадан қалпына келіп, оның үстіне енді алдымызда өзіміздің ұлы мерекеміз келе жатыр. Бірлік пенен ынтымақтың, тартулық пен молшылықтың мерекесі деп бекерден беке айтпай, жылдың басы деп. Мен енді біріншіден мынау біздің көрші Түркістан облысынан келіп отқан қонақтарымызға арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін үлкен сіздерге рахмет айтамыз. Біз енді көрші жатқан еліміз, малымыз, жанымыз араласып жатқан. Сондықтан осы мынау мерекенің алдында келіп мына бүгінгі шараға қатысып тұрғандарыңыз үшін үлкен рахмет. Құрметті жерлестер, осында тұрған мына ағаларымыз, ең негізгісі денсаулық, аманшылық, үйлеріңізге құт береке тілейміз. Мемлекетіміздің абыройы, беделі арман қарай аса берсін. Мынау көк байрағымыз желбірей берсін. Мемориалдық кешен Батыс Қытай, Батыс Еуропа транзиттік автожолының бойында Тараз қаласының маңындағы бұрынғы 5 жылдық ауылының іргесінде салынды. Енді бұл ауыл Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбековтің есімімен аталады. Көптен күткен жаңалықты естіген ауыл тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Осыдан 2 күн бұрын облысной мәслихатта мына 5 жылдық ауылының аты өзгеріп Шәкен Ниязбеков ауылы болып бекітілді. Екінші қуанышымыз мына Шәкен Ниязбеков ағамыз осы Қазақстан туының авторы. Соған осы облыстық бюджеттен 41 миллион ақша бөлініп мына осы тұғыры өшірге құрылысы бітті. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына қарай үлкен бір жаңалық 30 метрлік мынау биікке көтерілген тумен қатар сол ауылымыздың аты Шәкен Ниязбековтің атына өзгертіліп мәслихаттан бекітілді. Сол үлкен қуаныштың ішіне қуаныш болып әбден мәресіре болып жатырмыз. Ауылымызға бұдан былай да әртүрлі нелер көп осы Шәкен Ниязбековтің атымен бірге тағы да үлкен-үлкен жобалар жатыр. Ол жобалар келешекте бола жатар. Әрдайым осындай қуаныштарға жете берейік. Ауылымыздың атын өзгергеніне өте қуаныштымын. Шәкен Ниязбековтің 85 жылдық мерейтойы қарсаңында еңсе тіктеген ескерткіштің биіктігі 24 метр. Еске алу мемориалдық кешенінің авторы Жомарт Қонысбаев. Ескерткіштің құрылысына Жамбыл облысының қазынасынан 41 миллион теңге қаржы жұмсалған. Бүгін өте қуанышты күн болды. Мына көктемнің Наурыз мерекесінің алдында туымызды бүгін өткіздік. Халықтар көрді, ел жиналды, ағайын жұрттар жиналды. Өте қуанышты нәрсе. Құтты болсын бәрімізге. Енді бұл біріншіден мына жастарға тәрбие болады. Қазақстанның азаматымыз ғой, әрине көк туымыз көкке желбіреп, бәрімізге қуаныш көктен қарап, аспанымыз таза, ашық болып, пандемиядан Құдай құтқарып, жақсылық болсын әр жақта. Көк ту бүкіл ұлттың тәуелсіздігінің белгісі. Мемлекетіміздің мызғымас рәмізі тудың тұғырға қонған сәтін тамашалауға Түркістан облысынан қоғамдық делегация келді. Елбасының курстасы, КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның құрметті металлургы, Түркістан облысының және Шымкент қаласының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері Аманәлі Абдраманов, Түркістан облыстық мәслихатының депутаты, құрмет парасат ордендерінің иегері Дулат Әбіш және Төлеби ауданы нөмірі 6 жалпы орта мектебінің директоры Ғалымжан Мырзалы бар. Бүгін ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне қарай біз Шымкенттен Жамбыл облысына келдік. Жамбыл облысына келген кезіміздің себебі біздің көк туымыздың авторы бауырымыз Шәкен Ниязбековтің туған жеріне атын беріп, одан мынау көк байрағымызды тоғыз жолдың торабына қойғаны өте бір керемет. Тептегіс айнала қарасаңыз, нағыз қазақтың жері сұлулығынан да, барлық жағынан да.
енді біздің байра көк туымыз бүткіл дүние жүзінде желбіреп тұр. Қарасаңыз өте бір керемет көрінеді. Сондықтан да мынау бауырымыздың ататы алып осындай үлкен туды желбіретіп тоғыз жолын торабына қойған облыстың әкімі Бердібек Мәшбекұлы қатысып осы жерде халықтың алдында сөз сөйледі. Шымкент қаласынан келген біздерде ақ тілегімізді білдіріп, наурыз мерекесі құтты болсын, халқымыз аман болсын, көк байрағымыз желбірей берсін деп тілек айттық. Көк туымыз көкте жазыла желбірегенде толқымайтын адам жоқ. Әлем елдері тамсана қарайтын көк туымыздың тарихы жайында профессор, медицина ғылымдарының докторы Сайлаубек Шалқаров ту авторы Шәкен Ниязбековтің өз аузынан естіген естелігімен бөлісті. Тарихи таным вексикология деген ғылым болады екен. Сондағы түсінік бойынша мына көк, ауа көк түс негізі молшылықты білдіреді екен, бейбітшілікті білдіреді екен. Сондықтан мен осындай кіршіксіз таза аспан көкті қаладым деді. Егер қарасаңыздар, күн бізде сары түсті, астындағы бүркітте сары түсті. Оның неге сары түсті болады деген себебі, қай мемлекетте болмасын, қай жерде болмасын, өзі елдің байлығы, осы байлықтың белгісі алтын деді. Алтын сары түсті. Сол себепті де мен елімізде қазақ халқының молшылық кетпесін, байлық кетпесін деген ойменен осын сары түске бой бөледім деді. Ал қыранға келетін болсақ деді, бұл тәуіндіндай қастерлеп айтатын құстардың бірі. Ол самғап сынау бейікке шығады деді. Сынау бейікте жүргеннің өзінде жерде болып жатқан нәрсенің бәрін көреді деді. Яғни біздің қазақ елі де осы бүткіл жер жүзінде болғанда жоғарыға шықсын, көкке көтерілсін. Ал енді оның көрегендігі деген бейбітшілікке деген жұртты тартатыны барлығы да осы бүркіттей болсын деген мағына еді деді. Енді сол енді мынау енді саптың тұсындағы өрнекке келсек, елден келе жатқан біздің қазақтың өрнегі. Сондықтан жалпы тілей отырып біздің халқымызға бейбіт өмірді, туысқаншылықты, молшылықты барлығын тілей отырып, мына өз жаңағы тарихын ұмытпасын, өз елін ұмытпасын деген нәрсемен қазақтың өнерін ту сабағының жанына қойдым деп айтқаным бар еді. Арайлым Мәріпбай, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.